Жақан жаңалықтар, Тунисте өткелі жатқан парламент сайлауы қарсаңында қарулы жасақшылар полициямен қақтығысып қалды, салдарынан бір тәртіп сақшысы көз жұмды. Оқиға барысында күштік құрылымдар қала шетіндегі үйге бекінген жасақшылардың қаруды тастап, үкіметке берілуін талап еткен. Бірақ бұйрыққа көнбеген қарсы тарап полицияға қарсы оқ атқан. Қазір мұндағы билік ел үшін маңызды сайлау кезінде халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін барын салып жатыр. 2011 жылы Тунис президенті Зейн Аль-Абиддин Бен Али тақтан тайдырылған соң солтүстік африкалық елдегі ахуал тұрақсызданып кетті.